Бұл туралы видео көп, әртүрлі жанрда. Біздің де айтарымыз бар, айтатын нәрсе көп. Бүгін білетіндеріңіз, Қытайда не болып жатыр? Неге онда үнемі жаңа инфекция түрі пайда болады? Неліктен вирус жұқтырған адамдар өлімге дейін барады? Ақыр заманды қандай жануарлардан күту керек? Тағысын тағы. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, бұл коронавирус. Оның жеке жасушалары жоқ. Өмірде оның өте қарапайым бір мақсаты бар. Көбею, таралу. Ол үшін ол басқа адамдардың жасушаларын қолданады. Тордың ішіне кіріп алып, оның барлық механизмдеріне қол жеткізе алады. Адамның жасушалары мұндай менмендікті жек көреді. Бұл вирус Қытайда өршіп тұрған вирус емес. Жоқ. Барлық коронавирустар бірдей көрінеді. Олардың барлығының бір ерекшелігі ғана бар. Яғни айналасындағы тәжге ұқсас тікендері. Олар клеткалардың қабығын сындырып, ішке кіру үшін оларды пайдаланады. Өйткені олар тек жасушалардың ішінде ғана көбейе алады. Әдетте коронавирустар қарапайым суықтықты ғана тудырады. Неліктен жаңа вирус адамды өлімге дейін апарады? Өйткені бұл вирустар жаңа породалар тудырады, немесе наука тілімен штамдар. Бұл жолы біз 2019 nCoV деген штаммен айналысатын боламыз. Ауруды ресми түрде бұлай деп аталады. Бұл вирустың ерекшелігі неде? Бұл коронавирус мұрынның шырышты қабатына ғана қалмай, тереңірек енеді, яғни өкпеге, одан әрі альвеолаға ішіне оңай енеді. Біз демалатын кішкене көпіршіктердің ішіне. Оларды сұйықтықпен толтырады, осының әсерінен адам тұншыға бастайды. Бірақ мен таңғалдыратын бір нәрсе бар. Ол адамды өлтіретін коронавирус емес, ол адамның өз денесі. Инфекция жұқтырған кезде дене кез келген жолмен инфекцияның көбеюін тоқтатуға тырысады. Кейде ол иесіздікке ұшырайды, яғни инфекцияланған жасушалар жаппай өздерін құрбан етіп өле бастайды. Көбінесе организм ауру аймағын қыздырады, осылайша вирустың онда өмір сүруін қолайсыздық тудырады. Сосын ол жерге ол өзінің қорғаныс жасушаларын жібереді, мұны қабыну деп атаймыз. Бұл біздің ағзамыздың вирусқа қарсы реакциясы. Оның қарсы соғысы десек болады. Сондықтан біздің миымыз бүкіл дене температурасын қыздыра бастайды. Кейде ол 40 градусқа дейін қыздырады. Бірақ бұл коронавируспен күресуде бір проблема. Иммундық жүйе бұл вирусты әлі толық танымайды. Сондықтан иммунитет бұл вирусты толық жою үшін өзінің қорғаныс жасушаларын қайта жіберіп жатыр. Бұл жасушалармен бірге, онымен бірге, яғни қанның сұйықтықтары да бірге кетіп жатыр. Яғни бұл сұйықтық өкпенің альвеоларын толтырады, оларды оттегімен тыныс алуын жол бермейді. Нәтижесінде адам өз сұйықтығына өзі тұншығып, кейде өліп кетіп жатады. Сонымен бұл адамды өлтірген коронавирус емес, яғни адамның өз организмінің жабайы реакциясы. Жарайды, мұның бәрін білдік. Енді вирус қайдан пайда болды? Мұның бәрі неден басталды? Соны анықтаймыз. Ухан қаласындағы базардан бұл індет басталды. Міне осы базардан. Мұнда жануарларды тірідей өлді сатады. Шындығында бір айта кететін жайт. Бізге ең қауіпті заттардың барлығы лабораториядан ғана емес, орманнан тарайды. Орманнан. Бұл жерлерде микроб пайда болған жерлер. Олардың көпшілігі экваторға жақын. Ал тропика мен субтропикада адамдар жабайы жануарларға өте жақын тұрады. Яғни экваторлық елдерде сіз сыртқа шықсаңыз, үсті жақтарыңызда маймылдар, ұшып жүретін жарғанаттар, жол бойында жыландар кетіп баратады. Барлық осы жануарлар вирусты өзіне жинаушылар. Бір қызығы, осы вирустар ол жануарлардың ішінде жүріп, ешқандай оларға зиянын келтірмейді. Тек ішінде жүріп дамиды. Және олар әр жануардан жануарға көшкен сайын олардың ДНК-сын өзгертіп отырады. Осылайша бірнеше жылдан кейін ол мүлдем жаңа геномға ие болады. Яғни олар қайта-қайтадан жануардан адамға ауысқанда адам организмі оны танымайды, сондықтан вирус біздің ішімізде нағыз террорды тудырады. Қытайлар дәстүрлі түрде көп тамақ жейді. Қытайлардың бір бөлігі субтропикада орналасқандықтан адамдармен бірге жүздеген түрлі жануарлар өмір сүреді. Оларды тірідей ұстап базарларға сатады. Ухан да сол базарлардың бірі. Мүмкін жарғанатты тістеген жануар бір қытайлықты тістеп алды. Бәрі мүмкін. Қытайлар бүкіл отбасы болып тамақ ішеді. Яғни олар кешке жиналады, 10-15 адам болып тамақ ішеді. Бұл жақсы дәстүр. Бірақ вирус сонымен бірге туыстарына тез таралады. Олар өте тығыз тұратындықтан вирус бірінші аудандар, одан кейін үлкен қалаларды, жаппай облыстарды тарай бастайды. Вирустың ДНК-сы жарғанаттардың коронавирусына 96% ұқсас екені белгілі болды. Ал қалған 4% басқа ДНК, яғни басқа жануардан мутация тізбегі бар екенін айтады.
бір жағынан сіздер сенбеулеріңіз мүмкін. Бұл ауруды тарататын, яғни тышқандар емес, тропикалық масалар емес, яғни бұл жарғанаттар. Яғни жарғанаттар қытайлардан көрі бір-біріне жақын ұйықтайды. Олардың үлкен қашықтықта ұшады және олар өз денесінде алпыс вирус түрінің инкубаторы болып табылады. Қытайлықтар оларды, яғни сыртқы қабатымен, шашымен бірге, тістерімен бірге жейді. Дәл осы жануарлар, яғни Эбола, тағы да басқа тропикалық аурулардың таралуына кінәлі болып табылады. Ең қызығы, бұл вирустар олардың иммундық жүйесіне ешқандай зиянын тигізбейді. Жарғанаттар ұшқан кезде денесі 40 градусқа дейін қызады. Яғни бұл температура барлық вирустар бұған шыдамайды. Бірақ кейбіреулері осыған бейімделеді. Содан кейін олар біздің денемізде 36-38 градуста оп-оңай өмір сүре береді. Сіздер бұл вирустардың қалай жұмыс істейтінін түсіндіңіздер деп үміттенеміз. Енді соңғы бөлім. Бұл X ауруы. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының әлі емі жоқ, бірақ өте қауіпті аурулар тізімінің соңғы қатарында осы ауру атауы тұр. Бұл ауру түрі жоқ, бірақ алда пайда болады деп жоспарлап отыр. Олардың айтуынша, бұл аурудың геномы әлі белгісіз, сондықтан бұл толық танылмаған, бірақ өте қауіпті пандемия деп отыр. Кейбір медицина ғалымдары бұл аурудың ненің нәтижесінде пайда болады деген сұраққа бұлай екі бөлініп жоспарлап жауап беріп отыр. Яғни, бірінші жақтар. Вирус жануардан адамға, адамнан жануарға таралып, оның гені белгілі бір жылда мүлде басқа геном болып өзгереді. Осының нәтижесінде осындай белгісіз X ауруы пайда болуы мүмкін. Екінші жақтары, яғни кейбіреулері бұл биологический атак әсерінен пайда болады деп отыр. Яғни үшінші жақтарында айта кетсек, кейбір кино режиссерлер бұл X ауруын зомби апокалипсис деп осы жанрда әртүрлі фильмдер түсіріп ақша тауып отыр. Бірақ бұл ауру неден және қашан пайда болады деген нақты жауап жоқ. Сондықтан өздеріңіз сақтанып, өз денсаулықтарыңызға қарап жүріңіздер. Бұл видеоны вирустық етіп көрсетейік. Лайк басыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Біз риза боламыз. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.